Райымбек Түкейұлы 1705 жылы Жетісу өңірінде дүниеге келген. Ұлы жүздің албан тайпасының ішіндегі Алжан руының Сырымбет әулетінен шыққан. Атасы Хангелді батыр 17 ғасырдың аяғы, 18 ғасырдың басында жоңғарлармен соғыста танылған. Райымбек батыр небәрі 17 жасында жоңғар басқыншыларына қарсы жекпе-жек ұрысында жеңіске жетіп, атағы шықты. Ол қалмақтың Бадам, Қорам, Ағана, Секер тағы да басқа ноян батырларын жекпе-жекте еш қиындықсыз жеңіп отырды. Торайғыр және Сөгеті таулары аралығындағы Көкпек жазығында қазақ пен жоңғар арасында өткен үлкен шайқаста көзге түседі. Тарихқа бұл Ойран төбе шайқасы деген атпен жазылды. Райымбек батырдың ұйымдастыру қабілеті жоғары, сарбаздарын жеңіске жігерлендіре білген. Жан беріп жан алысқан шайқастарда аяғасынан күтпеген қиындықтармен тығырыққа тіреліп, не істеу керектігін білмей тұрғанда қолбасшы Райымбек батыр қиналмай жол тауып шығып отырған. Соның бірі ұрысты шайқаста келіп жеткен қалың қол қалмақтан шегініп ығысып барып, жауынгерлер бұрқанып